Атырауда мұнай-газ саласының қызметкерлері мен осы салада талай жыр тер төккен ардагерлер марапатталды. Ембі мұнай-газ компаниясының 100 жылдығына орай өткен салтанатқа премьер-министр Әлихан Смайылов қатысып, жұмысшыларға түрлі санаттағы мемлекеттік наградалар тапсырды. Ол құттықтау сөзінде Қазақстан тарихындағы мұнай өндірісінің бастау бұлағы саналатын кәсіпорынның мерейтойы атаулы шара екенін айтты. Қара шұңқылда табылған қара алтын еліміздің брендіне айналды. Ембі геологтары Қазақстанның батысындағы әрі мұнай кен орындарын ашуға елеулі үлес қосты деді Әлихан Смайылов. Ембі мұнай газ Қазақ мұнайының қара шаңырағы. Бір ғасырлық тарихы бар. Көне кәсіпорын қаншама даңқты мұнайшылар әлеуетін тәрбиелеп, мыңдаған ұлттық кадр дайындап шығарды. Жер қойнауындағы қазба байлықты іздеуден бастап, оны игеру мен дамыту мол қажыр қайратты терең білім мен табандылықты талап етеді.